Бастық параттық арна өз жұмысын жалғастырады. Студияда Жансая Қожахмет, қайырлы таң. Тәрбиешіге де тәрбие керек. Еліміздегі балабақшаларда жиілеп кеткен жан түршіктірерлік жағдайлар көпшілікке осындай ой салды. Редакциямызға хабарласқан кейіпкерлердің де оқиғасы сан түрлі. Тәрбиешілердің дөрекілігі. Неге жиілет? Оларға қойлар талап қандай? Бала тәрбиесіндегі ата-ананың рөлі жайлы тілші тарқатады. Әбділда Абдыкарымовтың немересі тәрбиешілерден таяқ жеген. Қария баланың көгерген денесін көргенде шошып кеткенін айтады. Бала бақшадағы зәбірді бірден суретке түсіріп алыпты. Кешқұрым олым баланы үйге алып келіп киімін ауыстырып жатқан. Денесіндегі қызыл дақтарға көзі түсті. Аллергия ма, әлде біреу ұрған бекен. Жақындап қарасақ алақанның ізі көрінді. Дереу суретке түсіріңдер дедім. Сөйтіп келесі күні мән-жайды білу үшін балабақшаға келдім. Маған болған жай тексерілетіні ғана айтылды. Қарағандының тұрғыны шағымын айтып облыстық білім басқармасына да барған. Әзірге тексеріс нәтижесі жария етілмеді. Жалпы соңғы жылдары тәрбиешілердің ерсіғылығы көпшілікті алаңдатуда. Мысалы, Алматыдағы балабақшалардың бірінде түсірілген мына видеода тәрбиешінің сәбидің бетінен салып қалғаны анық көрініп тұр. Ал Талдықорғандағы тәрбие ошағындағы жағдай мынау. Жауапсыздық салдары жекеменшік қана емес мемлекеттік бөбекжайларда да жиілеген. Мамандардың айтуынша, педагогтарға қойылатын талап күшті болуы керек. Мен бұл сұрақтар бойынша көп ойландым. Көптеген елдерде педагогтарға үлкен талап қойылады. Олар оқуға қиын сыннан өтіп түседі. Бізде қалай? Педагогикалық жоғары оқу орындарына ұлттық бірыңғай тесттен төменгі бал алғандар тапсырып жатады. Өкінішке қарай көпшілік мамандар бұл салаға аз болса да тұрақты жалақы алу үшін бюджеттік сала болған соң пәтер алу ниетімен ғана келіп жатады. Еліміздегі әрбір жұмыс беруші тәрбиешілерді түрлі талаппен қабылдайды. Ең алдымен маманның сотты болмағанын және психикалық наркологиялық диспансерде тіркелмегенін растайтын анықтамалар сұралады. Міндетті түрде мамандыққа сай диплом болуы керек. Санитарлық кітапшаны да талап етеді. Бастысы жұмысқа орналасқан маман жүктелген міндеттерді жауап кешілікпен орындауы тиіс. Білім министрлігінде мектепке дейінгі мекеме педагогтарын аттестациялауға өзгеріс енгізу жұмыстары жүріп жатыр. Бүгінде мұндай жүйе мектептерде енгізіліп үлгерген. Педагог-модератор, педагог-сарапшы, педагог-зерттеуші, педагог-шебер. Осы сатылардан өткен мамандарға жоғары жалақы беріледі. Тәрбиешілер де осылай жұмыс істейтін болады. Бала тәрбиесін балабақшаға ысыра салған дұрыс емес. Ұрпақ болашағына ата-ананың да тікелей араласқаны жөн. Айтпақшы, елімізде педагогикалық мамандықтарға 8000 грант бөлінген. Оның 750-і осы мектепке дейінгі білім беруге бағытталды. Аз жалақыны қанағат тұтып, қызметіне адалдық танытып отырған тәжірибелі мамандардың бар екенін ұмытпайық. Мерейім Ратханқызы, Нұрғали Мамырбаев, Нұрлан Оспаналы, хабар 24. Оралда мектепке дейінгі мекемелерді толықтай бейне камералармен қамту көзделіп отыр. Айта кетерлік жайт, бақылау камераларын орнату мәселесі жыл сайын көтерілгенімен нақты шешімін таппай келе жатқаны рас. Бақылау камераларының қызметі қаншалықты тиімді? Баласын балабақшаға сеніп тапсырған ата-аналардың алаңсыз болуы үшін қанша қаржы қажет болады деген сауалға арна тілшісі жауап іздеп көрді. Бейне бақылау камералары әдетте балалар көп жиналатын тұстарды орнатылады. Аулалар аумағы, ойын залдары мен дәліздерді назардан тыс қалдыруға болмайды. Дегенмен бүлдіршіндердің іс-қимылын барлық жерде бірдей бақылауға мүмкіндік жоқ. Ал балақайлардың жәбірлену деректері көп жағдайда осындай камералар көмегімен анықталып жататыны рас. Біз барған бөбекжайдағы жұмыс барысын 13 бейне камера бақылайды екен. Барлық бейне жазбалар сақталады. Бұл бізге жұмыс барысында өте ыңғайлы, дейді тәрбиешілер. Мысалы, кейбір ата-аналар үйінен құлап бала жарақат алып келсе де айтады, сіздің бөбекжайдан құлаған сияқты біткен деп. Сонда мен мысалы камерадан көрсете алам жазбаны. Кері артқы числомен де мысалы. Бастапқыда бақылау камералары тек террорлық қауіпсіздік мақсатында ғана қойылып келді. 2 жыл бұрын бұл мақсатқа Орал қаласы бойынша 32 миллион теңге бөлініп игерілді. Қазір бүлдіршіндермен тығыз жұмыс жасайтын тәрбиешілердің жұмысына бақылау орнату үшін қосымша камералар алу қажеттігі туындап отыр. На сегодняшний день в 415 қала бойынша 20 мектепке дейінгі білім беру мекемесінде 625 камера қойылды. Бұл камералар нысандардың іші сыртын бақылауға арналған.
алған. Бүгінгі таңда балабақшалардағы 415 топтың жұмысын толық бақылау үшін 25 миллион теңге қаржы қажет болады. Өйткені ата-аналардың дені балаларын осындай камералармен қамтылған топтарға беруге тырысады. Бала болған соң түрлі жағдайлар болып тұрады, арасында төбелесіп қалады. Сондықтан камералардың болғаны дұрыс деп есептейміз. Әзірге балабақша тірлігіне онлайн бақылау жасау мүмкіндігі ата-аналар үшін қол жетімді емес. Бұл мәселемен камералар толық орнатылып болғаннан кейін айналысатын боламыз дейді мамандар. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Орал, Хабар 24. Енді тікелей эфирде Алматы қаласы білім басқармасы мектепке дейінгі бөлімінің басшысы Әлия Сағиевамен тілдесудің орайы келді. Әлия ханым, қайырлы таң. Айтыңызшы, қазір ата-аналар білімді қоя тұрып, бірінші кезекте балабақшадағы қауіпсіздікке алаңдайтын болды ғой. Алматыдағы нөмірі 96-шы балабақшадағы оқиға олардың үрейін одан әрі ұшыра түскендей. Мектепке дейінгі мектептер, айтыңызшы, шынымен қорғансыз ба сонда? Мектепке дейінгі мекемелерде Алматы қаласында және де бүкіл республика бойынша, мен ойлайым барлық жерде Алматы қаласы бойынша бүкіл мемлекеттік балабақшаларда камералар орнатылған. Сіздер сол 96-шы балабақшаның видеонаблюдениесін көрген кезде баланы кім алып бара жатыр, не істеп жатыр, далада болсын, ішінде болсын, барлық жерде видеокамералар бар, бәрін көруге болады. Енді қазіргі таңда Алматы қаласында болсын, республикада болсын, барлық жерде қауіпсіздікті сақтау үшін қосымша біз үйретіп атырмыз өздеріміздің жұмысшыларымызға, бөтен адауға беруге болмайды дегендей, біздің есіктердің бәрі видео неде домофонмен жабылған, жай адам балабақшаға кіре алмайды. Балабақшаға келген кезде атана өзі өз қолымен қолхат жазған кезде ғана мына кісіге баламды беруге болады деген кезде ғана баланы басқа кісіге беріледі. А так баланы тек қана ата-анасына береді балабақшаларда. Әлия ханым, қазіргі таңда біздің өзіміздің қаулысымыз да бар, бүкіл. Аха. Иә, тыңдап тұрмыз. Тыңдап тұрмын. Олай болса, біздің қаулысымыз бойынша бүкіл республикада, бүкіл балабақшаларда видеокамералар болу керек деген қаулыс бар. Дұрыс айтасыз. Енді тәрбиешілер жауапкершілігі туралы жиі айтылып кетті қазіргі таңда. Өзі қазір қызық заман ғой, таяқтың екі ұшы секілденген. Баланы тәрбиелеудің өз қиындығы да бар. Алайда атана баласына ешкімнің де қабақ шытқанын қаламайды. Қит етсе тәрбиешіні кінәлап шығады. Тілге көнбегендердің шықпырта жөнелетін тәрбиешіні тағы түсіне алмайсың. Сіз не дер едіңіз осы орайда? Енді өздеріңіз білесіздер, әр қандай жағдай болады, әр түрлі ата-аналар болады, әр түрлі тәрбиешілер де болады. Енді біз өзіміздің жұмысымызда тәрбиешілердің деңгейін көтеруге көп маңыз нетеміз, көп жұмыстар жүргіземіз. Сондықтан да ата-анамен де қазір балабақшаларда үлкен жұмыстар жүргізіледі. Біздің өзіміз не істеуіміз керек, қандай мақсатымыз бар балалармен жұмыс дегенде, соның бәрін ата-анаға жеткізіп айтамыз. Енді бізде тәрбиешілер жетіспейтіндігі бар. Ол енді біздің проблемамыз болады. Қазіргі таңда Алматы қаласында 30-35% тәрбиешілер жетіспейді. Биыл тәрбиешілердің жалақысын көтерді. Біз өте оған қуаныштымыз. Бірақ та жалақысын тағы көтерсе дұрыс болар еді. Жалақысы институтты бітіріп келген жас маманның жалақысы 60-65 мың біз балабақшаларда. Сондықтан да болар балабақшаларға жас мамандар аз келеді. Сол жас мамандар келсін деп біз жоғары білім беретін мекемелермен жұмыс істейміз. Жас мамандарды өзімізге шақырып, көрсетіп, үйретіп жүреміз. Енді айтыңызшы, осы тәрбиешілердің жағдайын, әлеуметтік жағдайын жақсарту үшін тағы қандай шаралар қолданылу керек сіздің ойыңызша? Оларға әлеуметтік несиелер жағы қарастырылу керек па? Жоқ әлде баспана жағы қарастырылу керек па? Кім айту керек бұл мәселені? Кім көтеру керек? Қай кезде дұрысталады бұл мәселе? Мемлекеттік мекемеде
жаңа айтып кеттім ғой, жалақысы тағы да жоғары көтерілсе біріншіден. Екіншіден, біздің балабақшада істейтін тәрбиешілер, олар мемлекеттік мекемеде істеген соң кейін, мемлекеттік балабақшаларда айтып тұрмын, кезекке үйге тұра алады. Бірақ та мен қазір айтып кеткендей, жас мамандар, жоғары оқу бітірген мамандар Алматыда пәтерлері жоқ, 60-65 мыңға пәтер алып тұрып, соның жұмыс істеп өмір сүре алмайды. Сондықтан көп мамандар ауылдарына қайтып кетеді. Сондықтан да біз Алматы қаласы әкімшілігіне де өзіміздің предложениемізді айтқанбыз. Ол кісілерге тұратын общежитие болса жас мамандарға. Жас мамандарға кішкене басқа ауылға барғандай подъемный деген көмек болса, сонда біз ойлаймыз, жас мамандар бізге келеді деп. Әлия ханым, айтыңызшы, енді қазіргі таңда шынымен білім бағдарламасы өте күрделі. Сол себепті де балабақшадағы білімге тоқталайықшы. Қаншалықты, ол қай деңгейде? Балабақшадан кейінгі бүлдіршін бірінші сыныпқа дайын болып барады ма? Балабақшаға баратын 95% деп айта аламын, балалар мектепке барғанда ол балалар дайын болып барады. Қазір өзіңіз білесіздер, бүкіл республика бойынша бұл балабақшаның білім беру сапасына өте көп көңіл бөледі. 2018 жылы елбасымыз өзінің халқына жолдауында балабақшадағы білім сапасын жоғарту деген бізге не қойып отыр, алдымызға міндет қойып отыр. Оның бәрін біз бәріміз айқын білеміз. Сондықтан да қазір министрліктен өте көп жұмыс атқарылып жатыр осы жағдай. Біздің мектепке дейінгі жұмыстың реттейтін, жүйесін реттейтін нормативті құқықтық және басқа актылар қазір толықтанып жатыр. Біз осы бүгін сол толықтаған материалдарға өзіміздің пікірімізді айтып, өзіміздің қосатын тағы басқа пікірлеріміз болса қосып, сол үшін бүгін біз келіп отырмыз. Осы алдымыздағы жылға бағыт-бағдар алуға. Енді білсеңіздер, 10-шы жылдан бастап бізде балапан бағдарламасы болған Қазақстанда. Ол жекеменшік балабақшаларды ашуға көп үлесін қосты, ол бағдарлама. Мен Алматы қаласына келетін болсам, бізде сол бағдарлама аясында 18 мыңнан астам бала балабақшаға барып жүр. Ол енді кәсіпкерлер өздері, кәсіпкерлер дамып жатыр. Ал енді республика бойынша келетін болсақ, 3-6 жастағы балалар мектепке дейінгі ұйымдармен 95%-ға қамтылған. Осы бағдарлама арқасында деп ойлаймын. Біздің қалада ол бағдарламаға өте көп көңіл бөлінеді Алматы қаласы әкімшілігінен. Қазіргі таңда биыл 19 жылы сол бағдарлама бойынша 5 миллиардтан артық ақша бөлініп отыр Алматы қаласы бойынша. Сондықтан да енді, ал енді алдымызға қойған біздің міндетіміз сапаны көтеру. Біздің балабақшадан шыққан балалар мектепке психологиялық деңгейде мықты болып бару керек. Бала өзі білім таба алатын, білім іздей алатын, қандай ситуация болмаса да бала ақылмен соның ситуациядан шығу үшін баланы психологиялық деңгейде көп дайындауға көңіл бөлеміз. Және де қазір жаңа инновациялық технологиялар бар ғой, соны енгізіп балалардың білімінің сапасын көтеруге көп жұмыс атқарып жатырмыз. Жақсы, көп рахмет. Естеріңізге сала кетейік, дәл қазір бізбен тікелей байланыста болған Әлия Сағиева, Алматы қаласы білім басқармасы мектепке дейінгі бөлімінің басшысы. Жалғастырамыз. Жамбыл облысына жаңа оқу жылында қажетті 1 миллион 300 данадан астам оқулықтың 92% баспалардан жеткізілді. Қазір кітаптар жергілікті мектептерге шетінен үлестіріліп жатыр. Бүгінде өңірдегі білім ошақтары 65% қамтылып отыр. Қалған бөлігі кезекке қарай 15 тамызға дейін аудан ауылдарға жөнелтілмек. Биыл аймақта 4-ші, 9-ші және 10-ші сынып оқушылары жаңартылған білім беру мазмұнына көшеді. Олар толықтай жаңа оқулықпен білім алады. Биылғы оқу жылының жаңалығы, енді барлық кітаптардың электронды нұсқасы білім және ғылым министрлігінің ресми сайтында жарияланады. Бұл оқулықтардың қол жетімділігін арттыра түседі, дейді мамандар. Бірінші 42-ке дейін осы оқулықтардың барлығының электрондық нұсқасы орнатылады. Оқушылар, ата-аналардың барлығы мүмкіншілік қол жетімді болады. Жүктеп алуларына, планшеттеріне жүктеп алып, осы оқулықтарды пайдалана алады. Бұл жеңіл портфель акциясы аясында. Тегін жүктеледі. Берлинде
2500-нан астам балабақша бар. Олардың басты міндеті бүлдіршіндерді мектепке дайындау. Әр балаға жеке көңіл бөлініп, дербестікке, көпшілікпен емін-еркін байланысқа түсуге үйретеді. Балалар ойнау, сурет салу немесе спортпен шұғылданумен бір уақытта айналыспайды. Бүлдіршіндер қандай іспен шұғылданғысы келетінін өздері таңдап алады. Ал тәрбиешілер олардың барлық бастамаларына қолдау көрсетеді. Жалпы Германияда мектепке дейінгі балаларды оқытудың ортақ бағдарламасы жоқ. Әр балабақшаның өз тұжырымдамасы бар. Мысалы, Хелиум зерттеу институты бүлдіршіндермен қалай жұмыс жасау әдістемесін дайындаумен айналысады. Онда танымдық сабақтар өтеді. Сондықтан әр күн сайын суық қоқысты қайта өңдеу, баламалы энергия сынды түрлі тақырыпта шаралар ұйымдастырылады. Тәжірибе арқылы бүлдіршіндер биология, химия, физика негіздерін үйренеді. Біз балаларға әртүрлі іспен шұғылданатын жұмыс бөлмелерін дайындап, тақырып таңдап береміз. Олардың өздері ізденгенін қалаймыз. Сол бағытта күш саламыз. Мысалы, бүгінгі тақырып су. Олар оны құралдармен қарап, үлкендердің көмегінсіз түрлі тәжірибе жасап үйренеді. Бұл балаларға қатты ұнайды. Жираф тіліндегі білім. Иранда балаларды мектепке бірден 4 тілде дайындайды. Ана тілі фарсы, ағылшын, орыс және жираф, яғни заманауи психология тілінде. Бүлдіршіндерге ойындар арқылы жақсылық пен жамандық өзара көмек сынды сезімдерді түсіндіреді. Ирандық мұғалімдер мұндай құндылықтарды баланың бойына жастайынан сіңіру қажет дейді. Жалпы мектепке дейінгі білім жүйесі ойын мен биге негізделіп құрылған. Жалпы Иранның мектепке дейінгі білім саласы жекеменшіктің қолында. Жергілікті балабақшаның бәрі ақылы. Алайда бүлдіршіндерге арналған бағдарлама ата-ананың қаржысын толық ақтайды. Міндетті пәндерден бөлек қыш пен бұйымдар жасау өнері, ән, би, тіпті робототехниканы да үйретеді. Соңғы жылдары тіл меңгеруде кеңінен қолға алынған. Бірінші сыныпқа дейін бүлдіршіндер парсы мен ағылшын тілін үйреніп үлгереді. Орыс тіліне де ден қойыла бастаған. Тегеранда орыс тілінде сөйлейтін адамдар көп болғанына қарамастан, осы тілде сабақ беретін бірде бір бала бақша жоқ. Сондықтан мен бүлдіршіндерге арналған осындай бақша ашуды жөн көрдім. Иранда бұл орыс тілінде сабақ беретін жалғыз бала бақша. Балаларға оқытылатын тағы бір ерекше тіл – жираф тілі. Бұл америкалық психолог Маршал Розенбергтің құрастырған емін-еркін тіл қатысу бағдарламасы. Жираф тілі, ойын тілі. Біз балаларды мейірімділікке, өзгелерге көмектесуге үйретеміз. Бүлдіршіндерге адамдарды құрметтеу сынды жақсы мінез-құлық ойын арқылы сіңірілет. Бізде бұл жазу сияқты міндетті пән. Осы арқылы бүлдіршіндерді үлкен өмірге дайындаймыз. Мектепке дейінгі оқуды түрлендіру үшін әр апта сайын әр түрлі тақырып таңдалады. Мысалы, осы 7 күн ішінде бүлдіршіндер жол жүру ережесін үйренді. Ал келесі аптада қоршаған ортаны қорғауға кіріседі. Жалпы қоғамдағы өзекті мәселелер мектепке дейінгі білімнің негізгі пәндерінің бірі болып саналады. Нұрболат Успайлы, Юлия Гнатюх, Дмитрий Лукша, Махмуд Махмуди, Хабар 24, Иран. Жапонияда мектепке дейінгі білім алу міндетті емес. Мекемелер өз алдына басқа мақсат қояды. Ол баланың еркін өсіп, қоғамның толық мүшесі ретінде қалыптасуына көмектесу. Оның ішінде ата-аналардың еркін жұмыс істеуіне мүмкіндік беруде бар. Жалпы күншығыс елінде балабақшалар екіге бөлінеді. Кейбір балабақшалар білім беруге басымдық берсе, енді бірі алдымен тәрбие беруді көздейді. Және осы бағытты ұстанатындардың қатары бұл елде әлдеқайда көбірек. Аталған білім мекемелерінде кішкентай бүлдіршіндерге жазу, сызуды үйретудің орнына құрбы-құрдастарымен тіл табысып, үлкендердің сөзіне құлақ түру мен қоғамдық орындардағы негізгі ережелерді сақтау туралы сабақ өтеді. Алайда жекеменшік балабақшаларда мектепке дейінгі білім беру бағдарламасы қайта қаралып, әр баламен жекелей жұмыс істеуге басымдық берілген. Мұғалімдер бағдарламаға жаңа пәндер қосып отырады. Оған көбіне ағылшын тілі мен баланың дамуына септігін тигізетін ойын түрлері кіреді екен. Бұрын балаларды топқа бөліп тәрбиелеуге басымдық берілетін, бірақ ол қоғам арасында қиындық туғызды. Себебі балалар ынжық болып өсіп, өз ойларын жеткізе алмайтын жағдайға жетті. Бұған қоса бүлдіршіндер бойларындағы қабілеттері мен дарындарын да көрсете алмай жатады. Қазір үкімет осының бәрін ескеріп, білім беру бағдарламасын қайта қарап жатыр.
Ел бюджетіне кіретін салық және кедендік түсімдердің 20% Нұрсұлтан қаласының үлесіне тиесілі. Осы және өзгеде экономикалық жаңалықтар туралы әріптесім Мирлан Алтынбек іскердің сайдарында айтып бермек. Мирлан, қайырлы таң, сөз кезегі өзіңізде эфирдесіз. Армағайын, қайырлы таң жансай, рахмет. Сонымен қатар елдің халықаралық резерві салықтан жасырылған қаражатпен кешірілген өсімпұл көлемі туралы айтып берем. Сәлден соң. Сонымен отандық бюджет кірістерімен кедендік түсімдердің тек 20% бас шаһардан түсіп отыр. Мемлекеттік кірістер департаментінің төрағасы Марат Сұлтанғазиев жыл сайын елорданың салық және кедендік түсімдері артып келе жатқанын айтты. Сондай-ақ ел президенті жанындағы орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифинг барысында комитет төрағасы Қытай мен Өзбекстан шекараларындағы 10 өткізу пункті жаңғыртылатын тілге тиек етті. Нұрсұлтан қаласының салық түсімдері 526 миллиард теңгеге теңелді, ал кедендік түсімдер көлемі 80 миллиард теңгеден астам. Бұл елдегі салық түсімінің 20%. Бұл тұрғыда елордаға кіретін түсімдердің жыл сайын көбейіп келе жатқанын айтуымыз керек. Ұлттық банктің алдын ала мәліметі бойынша елдің халықаралық резерв көлемі өткен айда 85 миллиард 876 миллион ақш долларын құраған. Бұл көрсеткіш маусым айымен салыстырғанда 0,16%-ке, ал өткен жылдың 90-мен салыстырғанда 3,14%-ке аз. Қазақстанның жалпы халықаралық резервінің көлемі шілде айында 1,84%-ке азайып, 27 миллиард 702 миллион долларды құрады. Оның ішінде таза халықаралық резерв көлемі 1,18%-ке өсіп, 27 миллиард 219 миллион долларға тең болды. Ал ұлттық қор активтерінің көлемі 0,101%-ке азайып, 58 миллиард 174 миллион долларға дейін жетті. Еркін конвертацияланатын валютадағы активтердің көлемі 10 миллиард 226 миллион долларды құраса, алтын активтерінің көлемі 2,48%-ке өсіп, 17 миллиард 476 миллион долларды құрады. Айдарымызды жалғастырамыз. Онлайн кассалық аппараттар салық органдарынан жасырылған 14 миллиард теңгені жарыққа шығарған деп хабарлайды Қазақпарат. Ел президенті жанындағы орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифинг барысында осындай мәлімет жарияланды. Мемлекеттік кірістер департаментінің төрағасы Марат Сұлтанғазиев онлайн кассалық аппараттарды енгізу елдегі сауда-саттықтың ашық жүруіне әсер ете бастағанын айтады. Бүгінгі дейін елдегі есеп айырысу орындарының 82% онлайн кассалық аппаратпен қамтылды, яғни бүгінде елде 349 мың бірлік аппарат жұмыс істеп тұр. Онлайн аппараттар арқылы мемлекеттік кірістер базасына 1 миллиардтан астам түбіртек түскен. Түсімді мемлекеттік кірістер органына берілген есептермен салыстыра келе, екі арадан 14 миллиард теңге көлемінде айырмашылық шықты. Осылайша 14 миллиард теңгенің қосымша түсімі анықталды. Яғни есеп беру кезінде аталмыш сома жасырылған, деді комитет төрағасы. Салықтық рақымшылықты жыл басынан 40 мыңнан астам заңды тұлға мен жеке кәсіпкер пайдаланған. Елде кәсіпкерлікті қолдау бағытында бірқатар мемлекеттік іс-шара қабылданғаны белгілі. Соның бірі Қазақстан тұңғыш президентінің шағын және орта бизнес субъектілері үшін жарияланған салықтық рақымшылығы. Яғни салық төлеуші негізгі қарызды төлеген жағдайда өсімақы мен айыппұлдарды сызып тастау тәжірибесі біздің елде бұрыннан бар. Елдегі шоптың дамуына бұл қадам айтарлықтай оң ықпал етеді. Қазіргі таңда Қазақстанда 830 мыңға тарта шағын және орта бизнес субъектісі бар. Жалпы ішкі өнімдегі аталмыш сектордың үлесі 28%. Соңғы 10 жылда олардың 143 миллиард 7 миллион теңгелік өсімпұлы мен айыппұлы кешірілген. Өсімпұл көлемі 6,15 миллиард теңге. Рақымшылық арқылы осы 6,5 миллиард теңге өсімпұлды кешіру көзделген. Заңды тұлғаларға келер болсақ, шағын және орта бизнестің 90 мыңнан астам нысанында салық берешегі болған. Қазір соның 46% негізгі берешегін өтеді. 18 мың нысанның салық берешегін қайтаруы екі талай, көбі банкротқа ұшыраған немесе қиын жағдайға тап болған. Енді Қазақстандық қор биржасындағы соңғы сауда-саттық нәтижесі бойынша ақш долларының бүгінгі бағамы 386 теңге 16 тиын, шетелдік валютаны айырбастау бөлімшелерінде 387-388 теңгеге сатып алуға болады. Жансая, мендегі ақпараттар легі осындай. Сөз тізгіні өзіңізде. Ақпаратыңызға рахмет. Мирлан, естеріңізге сала кетейік, дәл қазір экономика жаңалықтарына шолу жасаған әріптесім Мирлан Алтынбек.
Маңғыстау облысында жыл басынан бері заңсыз жұмыс жасаған 25 ойын залы жабылды. Аймақтық экономикалық тергеу департаментінің қызметкерлері полицейлермен бірге жүргізген рейдтерде 2000-нан астам ойын автоматтарын тәркілеп алды. Бұдан бөлек жасырын казино кассаларында болған 4 миллион теңгеге жуық қаржы мемлекет пайдасына өндірілді. Құмар ойындарды ұйымдастырған тұлғаларға қатысты 20 қылмыстық іс қозғалып сотқа жолданып отыр. Қазір облыс бойынша бас аяғы 25 букмекерлік кеңсе тіркеуде тұр. Олардың үшеуі Ақтау және Мұнайлы ауданында, қалғаны Жаңаөзенде орналасқан. Маңғыстау облысы бойынша экономикалық тергеу департаментімен 2019 жылдың шілде айынан бастап заңсыз ойын бизнесінің жолын кесу бойынша бізде бірге жоспар бар. Біздер 25 букмекерлік кеңсесін жаптық. Ақтау қаласы бойынша 13-ші, және де Мұнайлы ауданы бойынша 2 ойын залы жабылды. Жаңаөзен қаласы бойынша 10 букмекерлік кеңсе жабылды. Қарағанды облысында дала өрті өршіп тұр. Жауынсыз жаз бен аптап ыстықтың салдарынан Жамбыл облысындағы жайылымдарды да жалын жалмап жатыр. Ал батыс Қазақстан облысының Бәйтерек ауданы Белес ауылында араққа тойған аңшылар ауыл ішіне келіп оқ атқан. Енді оқыс оқиғалар топтамасына назар аударыңыздар. Қарағанды облысы Шахтинск қаласы аумағында саяжайлардың бірінде 80 жастағы қария ашық тұрған құдыққа құлап кеткен. Абырой болғанда аман қалды, алайда омыртқасы сынған. Оқиға орнына жеткен құтқарушылар тереңдігі 10 метр құдықтан ақсақалды алып шығып, жедел жәрдем қызметі оны ауруханаға жеткізді. Қазір қария тиісті ем-домын алып жатыр. Ал Ақтау қаласында ашық тұрған кәріз шұңқырына автомобиль түсіп кетті. Жол жөндеу кезінде жұмысшылар люктің қақпағын жаппай, оның орнын топырақпен толтырған екен. Жүргізушілер болса, жол астында жасырынған қатерді аңдамаған. Енді осы жерге бамперін жолып, дөңгелегін жарғандардың қатары күн санап көбеюде. Көлік иелерінің бірі мердігерден өтемақы талап етіп отыр. Ол өз шығынын 170 мың теңгеге бағалапты. Ал құрылысшылар болса, айыптарын мойындауға асығар емес. Қостанай облысының Меңдіқара ауданында жол жөндеумен айналысатын кәсіпорынға тиесілі тіркемелі шағын вагон өртеніп, 43 жастағы ер адам қаза тапты. Жылжымалы уақытша тұрақжай ағаштан жасалып, сырты қаңылтырмен қапталған. Бастапқы болжам бойынша өрттің тұтануына темекі тұқылының дұрыс өшірілмеуі себеп болған. Қазір осы оқиға бойынша сот медициналық сараптама жүргізіліп жатыр. Анықталған мәліметке сәйкес ол жаңағы Қостанай жолдарына қатысы жоқ адам болып шықты. Не себеппен ол жаңа вагонда болғанын әрмен қарай тергеу көрсетеді. Жалпы жылдың басынан бастап Қостанай облысында өртте 17 адам қаза тапты. Жамбыл облысы Ақкөл орман шаруашылығында өрт шығып, 20 гектар аумақтағы қораған шөп пен сексеуіл ағаштары жанып кетті. Өрт сөндірушілер тілсіз жаумен 3 күн бойы арпалысты. От төңірекке лезде тарап, маңайдағы бірнеше шаруа қожалығына қауіп төндірді. Өртті сөндіруге жергілікті еріктілер тобымен өрт сөндірушілер жұмылдырылған. Айта кету керек, облыста жыл басынан бері 11 дала өрт тіркеліп, 37 мың гектар жер жанып кеткен. Алдын ала болжам бойынша қоршаған ортаға 3 миллион теңгеден астам шығын келіп отыр. Көп жануына аумақтың сусыз болу және қатты желдің қықпалы тиді. Өрт сөндіруге жалпы 6 техника, 60 адам жұмылды. Қарағанды облысының Бұқар Жырау ауданында да дала өртеніп жатыр. Бір тәулікте 700 гектар алқап жанып кеткен. Жалынмен күреске 100-ден астам адам мен 20-ға жуық техника жұмылдырылған. Айта кету керек, қазір Қарқаралы ауданындағы орман өртінің аумағы да 2,5 гектарға жетті. Аптап ыстық пен қатты желдің салдарынан тілсіз жауды ауыздықтау әзірше мүмкін болмай тұр. Төтенше жағдай қызметінің мәліметінше осы күнге дейін өңірде 300 өрт тіркеліп, 16 мың гектар дала қызыл жалынға оранған. Алматының Бостандық ауданында отқа оранған үйден 3 адам құтқарылды. Өрттің шығуына Мерседес автокөлігінің газ құбырына соғылуы себеп болған. Соның салдарынан алау айналаға шапшып, жақын маңдағы тұрғын үйді өрт шалған. Алматы қалалық полиция департаментінің хабарлауынша, құтқарушылар 11 жастағы қыз бен 2 ер адамды үйден алып шыққан. Абырой болғанда өрт олар отырған үйдің бөлігіне жете қоймаған екен. Есесіне жапсарлас салынған тұрғын жайлар түгел жанып кеткен.
Таразда номер 37-ші бағыттағы автобус өртенді. Оқыс оқиға Аққозыев көшесінің бойында болған. Әлеуметтік желі арқылы тараған бейне көріністе сары түсті қоғамдық көліктің лаулап жатқаны бейнеленген. Абырой болғанда адамдар аман. Қазір өрттің неден шыққаны анықталуда. Оқиға орнына жылжымалы зертхана шығып, тергеу шаралары жүріп жатыр. Батыс Қазақстан облысы Бәйтерек ауданының Белес ауылында атыс болды. Үрей ұшқан тұрғындар полицияға қоңырау шалған. Жедел жеткен тәртіп сақшылары ауылдың қауырдасында қарумен жүрген азаматтарды қамауға алды. Кейін анықталғандай олар Орал қаласының тұрғындары болып шықты. Далаға аңға шыққандар арақтары біткесін ауыл дүкеніне келген. Осы жерде жергілікті жігіттермен ілініскен. Өз әрекеттеріне есеп беруден қалған әңгүдіктер айналаға оқ жаудырған. Қазір қолға түскендерден сайға 20 маркалы атыс қаруы алынып, қару иесімен оның қасындағы досына әкімшілік қаулы толтырылды. Іс аудандық әкімшілік сотқа жіберілді. Жахан жаңалықтары. Үндістанда нөсер мен су тасқынынан қаза тапқандардың саны күн сайын артып келеді. Соңғы мәліметке қарағанда олардан 270 тұрғын көз жұмған. Табиғат апатынан әсіресе Карнатака, Махараштра, Гуджарат және Керала штаттары қатты зардап шегуде. Жүздеген мың тұрғын қауіпсіз жерге көшірілген. Іздестіру құтқару шараларына әскерилер жұмылдырылған. Мамандардың айтуынша, биылғы жаңбырлы маусым соңғы 10 жылдағы ең апатты мезгіл болып отыр. Айта кетейік, Үндістанда әдетте жаздың алғашқы айынан қыркүйекке дейін жаңбырлы маусым жүріп, жыл сайын ел экономикасына орасан зор шығын келеді. Ақштың Пенсильвания штатында атыс болып 6 тәртіп сақшысы жарақат алды. Зардап шеккендердің барлығы дәрігерлердің жіті бақылауында. Атыс полиция өкілдерінің есірткіге қарсы жүргізген операциясы кезінде басталды. Офицерлер есірткі саудалайтын жерге келгенде күдіктілер оларға оқ жаудыра бастаған. Қаскөйлердің бірі қолға түссе, екіншісі жасырынып үлгерген. Оқиғаға қатысты қылмыстық іс қозғалды. Сирия үкіметі әскері оппозициялық күштер қолындағы Әл-Хабид қаласына басып кірді. Бұл Асад әскерінің соғыс басталғалы Идлип аймағында азат еткен алғашқы шаһары. Сөйтіп үкімет әскері осы провинциядағы стратегиялық маңызды қаланың бірі Хан-Шейхунға жол ашты. Мәліметке қарағанда әскерлер шаһарға жақын бірнеше ауылды да бақылауына алған. Алайда оппозиция күштері үкімет әскеріне тойтарыс беретінін айтады. Еске сала кетейік, оппозициялық күштер бұл ауданды 2015 жылы басып алған болатын. Ал 2 жыл бұрын үкімет әскері Хан-Шейхун қаласына химиялық шабуыл жасап, 89 адам қаза тапқан еді. Алдайтар жаңалықтарымыз бар, арнамыздан алыстамаңыздар. Журналист Витольд Маджевельский «Интерия бизнес» басылымында 30 жылдан кейін Европа мен Польша деген тақырыпта мақаласын жариялады. Автор тек өзінің бақылаулары мен әлемдік саяси процестерге қатысты жеке көзқарасын негізге ала отырып болашаққа болжам жасапты. Витольдтың айтуынша, Европаның кейбір мемлекеттері 30 жылдан кейін мүлде болмайды, ал кейбіреулері кішігірім елдерге ыдырап кетеді. Автордың болжамынша, ескі Еуропа мемлекеттері
мекемелерінің этникалық құрылымында өзгеріс басталды. Кәрі құрлықтың ғасырлар бойғы мәдениетімен өзіндік әдет ғұрпының өзгеруіне бірден-бір себепкер оңтүстіктен солтүстікке қоныс аударған мигранттар болмақ. Екіншіден жаңа Еуропа елдерінде, соның ішінде Польшада, шығыстан келген мигранттар қоныстанатын болады. Үшіншіден 19-шы ғасырда құрылған мемлекеттік құрылымдардың біртіндеп ыдырауы басталады. Ал АқШ-қа латын америкалықтардың ішкі және сыртқы ықпалы артады. Сондай-ақ Американың Еуропаға деген іскерлік қызығушылығы басылады. Есесіне Қытайға қарсы Ресеймен одақтасады деп болжайды Витольд Маджевельский. Сондай-ақ автор Қытай АқШ-пен сауда текетіресінде жеңіске жетеді дейді. Муди халықаралық рейтингтік агенттігі Үндістан мен Пәкістан экономикаларының құлдырайтындығын болжады деп жазады International News. Рейтингтік агенттік Үндістан мен Пәкістанда басталған салық реформаларының әзірге аяқсыз қалуы мүмкін екендігін айтады. Себебі Кашмирдегі қақтығыстарға байланысты екел арасындағы саяси байланыс шиеленісті. Оңтүстік Азияның ірі екі экономикасы да қысқа мерзімді сынақтарға тап болды. Оған қоса ұзаққа созылған әскери қақтығыстар тұтыну мен бизнеске деген сенім деңгейінің төмендеуіне, сондай-ақ тікелей шетелдік инвестициялардың азаюына әкеп соғуы мүмкін делінген мақалада. Армандаңыз, армандар орындалады. Немересінің арқасында арманы орындалған 89 жастағы Кейуана туралы BBC мақала жариялапты. 89 жастағы Джоя Жей Огайода өзінің шағын жайлы үйінде тұрады. 80-ші жылдарға дейін ол азық-түлік дүкенінде жұмыс істеді. Тапқаны қапқанына зер жетіпті. Өмірі де аса бақытты бола қоймаған. Үш ұлының екеуінен жастай айырылған. Джой өзінің өткен өмірін еске алып көрген қиыншылықтары туралы немересіне кейде әңгіме айтатын. Немересі Брэд Райан да әжесінен сыр бүкпейді. Осындай әңгімелердің бірінде Джой Брэдке өмірінде тауды да, мұхитты да көрмегенін айтыпты. Жақын досы қайтыс болғаннан кейін күйзелісте жүрген Брэд әжесі екеуі үшін ең жақсы шешім табиғат аясына саяхатқа бару деп шешеді. Осылайша 2015 жылы солтүстік Каролинадағы Грейт Смоки Маунтин ұлттық бағын аттанады. Әжемнің махаббатқа, таңданысқа толы жанары мені шабыттандырды. Ол табиғаттың әдемілігіне балаша қуанды. Әжем мені әр мезеттен ләзат алуға үйретті, дейді Брэд. Ол әжесінің әр жерде түскен қызықты суреттерін әлеуметтік желіге салып отырды. Алғашқы саяхаттарынан оралған соң Брэд GoFundMe парақшасын ашыпты. Әлеуметтік желі қолданушылар арасында парақша танымал бола бастады. Жазылушылар тіпті АқШ-тың 21 ұлттық паркін аралап шығуға қажетті ақшаны да жинап берген. Француз және оңтүстік Африка зерттеушілері ішкі құлақтың ұлуы бала туылған кездің өзінде жыныстық сипатқа ие екенін анықтады. Ал бұл жаңалық қазба жұмыстары барысында табылған қаңқалардың жынысын анықтауға мүмкіндік бермек деп жазады Le Monde тілшісі Нордин Эльбартали. Ұлу деп аталатын ішкі құлақтың кішкене бөлігі оның иесінің жынысы туралы мәлімет береді. Scientific Reports журналында жарияланған ғалымдардың зерттеуі мұны дәлелдеп шықты. Біз ішкі құлақ ұлуының геометриясын мұқият талдап, оның шиыршығындағы айырмашылықтарды байқадық. Бұл ерекшеліктер адамдардың жынысына қатысты белгі болып шықты, дейді зерттеу авторларының бірі палеантрополог Хосе Брага. Тұжырымдарын дәлелдеу үшін зерттеушілер Страсбург анатомия музейінен 22 қаңқаны алып, олардың биологиялық профиліне зерттеу жүргізді. Нәтижесінде бұл қаңқалардың екеуінің жынысы әйел екендігі анықталды. Бұған дейін антропологтар бұл қаңқалар тегістей жас жігіттерге тиесілі деп келген болатын, делінген мақалада. Оңтүстік Корея, Австралия, Германия және Қытай парниктік газдар шығарындыларын азайту бойынша жоспарлармен бөлісті. Сеулде Париж климаттық келісімін орындау бойынша конференция өтті. Неміс ғылыми зерттеу институтының директоры Анка Херльдтің айтуынша, Германия парниктік газдар шығарындыларын 2050 жылға дейін 1990 жылмен салыстырғанда 80-95% азайтады. Неміс сарапшысы бұл үшін көмірді пайдаланудан
кезең-кезеңмен бас тартып, ауыл және орман шаруашылығында қажетті шараларды қабылдау қажет екенін атап өтті. Австралия энергетика және қоршаған ортаны қорғау департаментінің басшысы Роб Стёрджис өз мәлімдемесінде оның елінде өткен жылы таза энергияны өндіру үшін 13 миллиард доллар инвестициялар құйылғанын айтты. Оның айтуынша, жасыл құрлықта 2030 жылға дейін парниктік газдар шығарындылары 2005 жылға қарағанда 26-28% дейін азаяды. Ал Қытай климат өзгеру ұлттық стратегиясы орталығы өкілдерінің айтуынша, Қытай Халық Республикасының мақсаты келесі 11 жылда 2005 жылмен салыстырғанда парниктік газдар шығарындыларын 60-65% азайту. Корея үкіметі Париж келісім аясындағы міндеттемелердің орындалуы және парниктік газдар шығарындыларын тексеру үшін жыл сайын бақылауды жүзеге асыратын комитет құруға ниетті. Сондай-ақ көмір мен атом электр станцияларына тәуелділікті азайту саясатын алға жылжыту жоспарлануда. 2030 жылға дейін біз өндірілетін энергияның жалпы көлемінің 20% жаңартылатын энергия көздері болады деген үміттеміз. Гонконгте полиция мен ереуілшілер арасында қақтығыс салдарынан екі күн бойы жұмысы тұралап қалған әуежай қайта қызмет көрсете бастады. Айта кетсек, алдыңғы күндері әуежай басшылығы жүздеген рейсті кейінге шегерген болатын. Соның кесірінен жолаушылар күту залдарында тәулік бойы уақыт өткізуге мәжбүр болды. Естеріңізге сала кетейік, жуырда ереуілшілер әуежай ғимаратына басып кірмек болғанда тәртіп сақшылары наразы топқа көз жасаурататын газ қолданған. Сөйтіп, 5 адам қамауға алынды. Ал оқиғадан жарақат алған 2 адам ауруханаға жеткізілді. Бақ өкілдерінің хабарлауынша, зардап шеккендердің бірі қытайлық тыңшы ретінде күдікке ілінгендіктен ереуілшілерден жапа шегіпті. Жалпы тұрғындардың жаппай ереуілге шығуына азаматтарды экстрадициялау туралы заңы түрткі болды. Енді жергілікті халық үкіметтің бұл заңнан түбегейлі бас тартуын талап етіп жатыр. Австралияның Квинсленд штатында полицейлер 800 келіге жуық метамфетамин ұнтағын тәркіледі. Жергілікті бақ өкілдердің мәліметінше тәртіп сақшылары ірі көлемдегі есірткіні Брисбен қаласы маңынан тапқан. Алдын ала есеп бойынша оның құны нарықта 600 миллион ақш долларынан асып жығылады. Қазір осы іске байланысты Біріккен Корольдіктің 2 азаматы ұсталып, оларға заңсыз есірткі тасымалымен айналысты деген айып тағылып отыр. Жаңалықтарымызды одан әрі баспасөзге шолу айдармен жалғастырамыз. Әріптесім Нұршапағат Несіпбаев қазақ баспасөз беттерінде жарық көрген бірқатар өзекті мақалаларға шолу жасайды. Нұршапағат, қайырлы таң, сіз эфирдесіз. Қайырлы таң, жансая, бүгін оқулықтағы олқылықтар, көлсай және қайыңды аңыздары туралы айтамыз. Бүгінгі шолуымызды Егемен Қазақстан газетінен бастаймыз. Қазір қоғамда дау тудырып, жан-жақты талқыланып жатқан мәселенің бірі оқулықтағы олқылықтар. Әсіресе әлеуметтік желілерде ата-аналардың наразылығы анық білініп жатыр. Қыркүйек жақындаған сайын өзектілігі арта түсетін бұл мәселеге бас басылымда мақала арнады. Оған оқулық ғылыми тәжірибелік орталығының жұмысына айтылған сын себеп болған. Ең қызығы көрсетілген қателіктерді. Оқулық орталығының директоры Бейбіткүл Кәрімова өрескелі олқылыққа емес, техникалық ақауға жатқызып ақталды. Өздеріңіз куә болған қателер көбіне техникалық жағынан кеткен. Ал енді ағылшыннан бұрыс аударылған сөздерді алдымен көруіміз керек. Сонан соң баспалардан кітапқа дұрыс аударманың қосымшасын беруді талап етеміз дейді. Онсыз да кітап жұмыс дәптері, сөздік дәптер, жазу дәптерін арқалайтын балаға енді мына қосымша жүк болатынын айтпағанда миын ашытып жіберетіні сөзсіз. Қазақ жерінде көркіне көз тоймайтын көрікті мекен өте көп. Солардың бірі Көлсай көлдері. Айқын газетінің кезекті санында жарық көрген мақаланың бірі осы бір туристік нысанға арналыпты.
Көлсай үшеу. Жоғарғы көлсай, орта көлсай, төменгі көлсай. Төменгі көлсайдың жолы жеңілдеу. Сондықтан туристердің негізгі бөлігі осы жерден тоқтайды. Шыдамдылары ортаңғы көлсайға дейін жетеді. Қайтпас қайсарлары жоғарғы суды да көріп, тамашылап, таңдайын қағып қайтады. Теңіз деңгейінен 1818 метр биікте жатқан көлдің суы тұщы. Тағы бір ерекшелігі, әркез тас бұлақтың суындай мұп-мұздай. Алақаныңа мөп-мөлдір тамшыны іліп алып, ерніңе тигізсең, шекеңнен бірақ шығады. Бірақ мұздай бола тұра, суы балдай. Мақалада көлсайға қатысты қызықты деректер өте көп, тіпті оның маңайындағы елді мекендер мен ондағы инфрақұрылым жайлы ақпарат та бар. Сондай-ақ автор қайыңдыға қатысты айтылатын аңыздарды да баяндайды. Рас өтірігі белгісіз. Бұл жерде аруақтар мекеніне теңегендер бар. Көл бетінен сойтиып-сойтиып шығып тұрған қарағайдың қуарған сабағына қарап, бұл маңдағы тіршілік тоқтап қалған ақ екендерсіз. Алайда анықтап көз жіберсеңіз, ағаштың су астындағы бөлігінің жайқалып тұрғанын аңғарасыз. Демек, су асты тіршілігі өз жолымен жанданып, жайқалып ақ тұр. 1910 жылдары болған қатты жер сілкінісінің салдарынан пайда болған қайыңды көлі теңіз деңгейінен 1867 метр биіктікте орналасқан. Ұзындығы 600, ені 300, ал тереңдігі кей жерлерде 30, кейбір жерлерде 40 метр. Аруақтар мекені аталуының сырына келсек, мұнда балық жоқ, сондықтан тіршілік тоқтап қалғандай көрінеді. Бірақ сәл анықтап қарасаңыз, көл астында тербелген ағаш жапырағы тіршілік жоқ деген сөзіңізге қайшы келіп, мұндағы тіршілік басқа өмір, басқа әлем екенін ұғындырады. Шолуымызды әрі қарай Қостанай облыстық Қостанай таңы газетімен жалғастырамыз. Бұл басылымда жарық көрген мақаланың бірі «Жұлдыз жарықшағы» деп аталады. Онда осы аймақтағы метеорит құлаған жер туралы айтылады. Автор осыған қатысты деректерді салыстырып, бұл оқиғаның рас өтірігін ажыратуға тырысады. Зерттеушілер геологиялық, палеоботаникалық, аэрофото түсірілім материалдарының бір-бірімен байланысына және ғылымдағы басқа да гипотезаға сүйеніп, бұл мекен аспан денесі құлаған орын деген байламға тоқтапты. Олигоцен, миоцен дәуірінде метеор сынығы жерге келіп соғылған кезде диаметрі 1 шақырым шұңқыр болып үңірейіп қалады. Уақыт өте келе іші топыраққа толып, тегістеліп қалады. Кезінде кеңестік ғалымдар тартылып қалған көл орнын 138 метрге дейін қазып, тереңдете отырып топырақ қабаттарының сынамаларын алған ғой. Сонда одан миллиондаған жылдар бұрын жер бетінде өсіп, кейін көміліп қалған өсімдіктің небір түрі табылыпты. Сол 138 метрден кейін қазу жұмысы тоқтатылған. Бәлкім қаза берсе, ежелгі жабайы аңдардың қаңқалары табылып қалар ма еді? Кім білсін? Мақалада бұдан басқа да қызықты деректер өте көп, оқырмандарға назар аударуға кеңес береміз. Ал мендегі бар ақпарат әзірге осы. Жансая, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Нұршапағат. Баспасөзге шолу жасаған әріптесім Нұршапағат Несіпбаев. Отан қорғаушыларымыз армия халықаралық ойындарындағы мерген шебі байқауында 3-ші орын иеленді. Жарыс 3 кезеңнен тұрады. Айталық, алғашқы мергендер сайысына 21 команда қатысқан. Екінші кезеңге соның 8-і өтті. Қазақстандық жауынгерлерден бөлек бұл тізімде Ресей, Беларусь, Қытай, Өзбекстан, Әзірбайжан, Вьетнам және Иран өкілдері болған. Шешуші сайыста қатысушылар граната лақтыру мен атыс шебіндегі машықтарын көрсетті. Нәтижесінде 1-ші орынды беларустар еншілесе, күміс ресейліктерге бұйырған. Үздік үштікті қазақстандық мергендер қорытындылады. Әзірге айтарымыз осы. Хабар 24 арнасы қосулы болсын.